Достар! Сіздермен бірге Жайсан. Және бүгінгі серияда біз мына шатырды жауып қоятын боламыз блоктармен. Ей, басайық та. Басарды жасайтын боламыз. Ал қашан бір сұрақ келе ме ойларына? Мен қашанды видеоны бастарда қайырлы таң деймін, еще бүкілі түн болады. Ұйықтайық ал. Кеттік. Ой, ұйықтайық, ұйықтайық, ұйықтайық. Ұйықтаймыз. Ұйықтаймыз. Қаяққа кетіп кеттім? Зорға ұйықтадық қой. Жақсы түс көрейік. О, видео стоп. Шатырды аяқтаймыз. Ол үшін бізге балта керек алдындағыдай. Кеше біз балта арқылы на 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 екеуін алайық. Кеше сол ағаштармен бірге ала салу керек. Бүгін шатыр жасаймыз. Шатыр, шатыр, баспа. Естеріңізде ме? Кеше мына жерде екі скелет шығып қырылғаны. Ал енді бүгінгі серияда сол екі скелет шықпаса екен. Қырылым, қырылым. Ай! Крипер. Крипер. Жіп криперді. На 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 на. Біз жақында видеоны өте көп қыламыз, егер біз көп лайк жинасақ. Менде 10 подписчик бар, соны үлкейтеміз, достар. Үлкейтіп көрейік. Тырысайық үлкейтуге. Келесі видео. Ой, бір. Мыналарды неме? Бас киім, әкел, әкел маған бас киім бер. Бас киім. Ер деп қойды еще. Ай, ай, гот, ай, ай, ай. Кет бар, кет, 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 кет. Ай, джим, әкел маған қаш. О, екеуінде бас киім бар екен. Бас киім жоқ. Сонымен мынаны алмаймын. Гадость. Ал кеттік, ары қарай жалғастырайық. Шошып кеттім ғой. Гот, гот. 4 секунд. Қазір аштығымыз кетіп қалады. Ағаштар алып жалғастырайық. Бізге 20 ағаш жетеді. Бірақ оны бүкілін алып алайық. Жеті. Бір. Ой, 22 болып кетті. Кеттік. Қазір мен уақытша видеоны тоқтата тұрамын. Сосын мынаны салып боламын. Сосын сатып жасап оны үлкейтемін. Өзіне бір артық заттарды қоямын. Қоя қояйық, қазір ағашты кешуіміз. Ал кеттік. Ал кеттік, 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 кеттік. Верстак менікі. Верстак. Ал верстак. Бүкілін ағашқа айналдырайық. Верстак. Ағаш, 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 бүкіл ағаш. Ал бастайық. Мына жерден бастаймыз. Ой, видеоны тоқтата тұрайық, біз оны ұзақ уақыт істейміз. Уф, аяқтадым зорға дегенде. 46 так менде болып қалды. Ал енді біз сат істейміз. Бүкіл ағаштан. Қазір саты қайда? А, жоқ, ағаш керек бізге бірінші палка. Бүкіліне палка жасайық. Палка, палка, палка. Бірінші палканы жасайық тоқтай. Және де енді сатыны жасаймыз. 5 саты жетеді деп ойлаймын. Ой, 15 саты қайдан келді? Сосын қай жерге қоюға болады? Меніңше мынау Мына жерге қоюға болады. Өйткені мына жерлерге жоқ, мына жерге қояйық та. Ал біз мына жерге қоя салайық. Окейсек. Ал енді бұл жерге біз керекті жиһаздарымызды қоямыз. Бірінші былай істеп алайық. Ал не қоюға болады екен? Видеоны ұстап қойғам. Жақсы, жақсы болды бағана. Мына жерге істемегеніміз. Өйткені мына жерге ой келді да, әпше мына жерге істесек, тіріліп қалатын едік мына жерде. Ал ары қарай ойланайық. Ал біз ойлана келе біз мынаны жасайтын, бөшке жасайтын болдық. Ал енді бөшкені жасаймыз. Бір штук. Просто төбеге этажда бөшке тұратын еді. Мен солай ойлана келдім. Ал былай. Бір саты, саты, саты. Мінек. Мінек, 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 мінек. Бөшке қояйық. Бөшке қай жерге қойсам болады екен? Төбеден бір жерге қояйын. Мына жерге. Лыңқ. О, күшті екен, ей? Бочка. Жоқ. Мастерскую мына жерге қояйық. Ал мына жерде бір зат жасайтындай. Или былай отырасың. Мына астына қоямыз, сосын таза постройка шығады. Уй, тура зым болып түстік қой. Ал бүгінгі серия осымен. Сонымен бүгінгі серия осымен аяқталды. Келесі серияда біз басқа нәрсе жасап көреміз. Жасап тұрсамыз, мынаны аяқтауға бола ма екен? Сонымен лайк, гусик, подписаться, жазылыңдар каналға, егер көрсеңдер осы видеоны. Колокольчикті басып, менің жаңа видеомды көруге тырысыңдар. Және комментарияда мен сендерге бір сұрақ қоямын. Ал сонымен видео аяқталды. Пока.